Сәлем достар, сіздермен бірге Д-блогер арнасы. Бүгін біз челлендж түсіретін боламыз. Біз бүгін Боруссия Дортмунд және Бавария клубтарының ойыншыларынан футдрафт жинайтын боламыз. Ал футдрафтымызды бастайық. Маған осы схема жақсы келеді деген ойдамын. О, Бавария ойыншысы Хамес Родригес, таңдаймыз оны. Жақсы, Бундеслига жоқ сияқты, сосын Криштиану Роналдуды аламыз. О, міне Гетце. Боруссия Дортмундта ойнайды ол. Міне мына жерде жоқ, тағы бірақ Бейли дейтін Бундеслиганың ойыншысын аламыз. Міне Ройс Бундеслигадан. Керемет, Бундеслиганы жинап келеміз. Жақсы, Премьер-лиганы аламыз, амал жоқ. Мына жерде жоқ сияқты әзірге. Бізге Бундеслиганы берер емес, әсіресе Бавария ойыншыларын. Жоқ, болмаса Бундеслиганы алайық. Ой, Кимих. Бізге Кимих керек. Воротаға енді Нойер берсе енді. Өтініш, Нойер, Нойер. Нойер, Нойер. Мына Яшин бар екен. Яшинді алайық. Сірә Яшин өте жақсы. Яшинді ала берейік. Бундеслига Бернат. Бернат керемет Бавария ойыншысы. Біздің состав керемет жиналып келе жатқан сияқты. Нелсон Семедо бізге Бундеслига. Мына ойыншыны ұсынды, қоя салайық оны. Бізге Делайтты ауыстыру керек енді. Кросс керек емес маған. Бундеслиганың ойыншылары жоқ. О, құдай, Бундеслиганың ойыншылары жоқ. О, мынау. Мына ауыстырсаң рейтинг түседі. Ауыстырған ештеңе жоқ бәрібір. Тұра берсін сонда да. Енді амал жоқ. Ойыншыны ала берейікші. Бірақ Бернатты ауыстырмаймыз. Ол бізде Бавария ойыншысы, сондықтан оны ауыстырмаймыз. Жақсы, бұл жерде Бундеслига Эрма Пулишич дейтін игрок бар екен, бірақ оны қоя алмаймыз. Ол жақта ештеңе өзгермейді бәрібір. Сонда да қоя берейік, бізге соның ойыншыларын жинау керек еді. Міне енді осындай состав шығып отыр бізде. Ройс, Бернат, Кимих, Родригес, Пулишич, Гетце 6 ойыншысын жинадық. СВ-ға енді СВ-ға бір мынаны жіберіп көрейік. Ая дұрыстады. Ал енді мына командамен бір футдрафт жеңуге тырысып көреміз. Жақсы, жақсы шығады деген ойдамын футдрафтымыз. Жақсы, Ройс. Қазір ұшып кетсек, о, Бейли. Керемет, жеңдік. Келесісін көрейік. Пулишич және Гетце. Керемет. Ювентусты да жеңдік. Енді соңында Реал Мадрид болатын сияқты финалда. Ройс, Ройс. Екі рет қатардан Ройс салды. Эмболо дейді. Жақсы, бәрібір жеңіп Жеңдік, енді соңында жеңуіміз керек. Ройс Джуниорден соққызып алмауымыз керек. Жеңіске жетеміз деген ойдамын. Өтініш. О, Ройс. Керемет жеңіс. Бірінші драфттан сәтті аяқталды. Міне осы составпен жеңіске жеттік. Жақсы, бір спешл пакты ашып жіберейік. Мынаны қарай берейік. Қазір спешл пак береді. Соны ашып көретін боламыз. Соны көрейік енді. Ал енді ал қазір мінекей жақсы, ал кім түседі? Кумир, Кумир, Кумирдан кім ол? Бразилия? Жоқ. Бұл кім? Кульверт па? О, Ван Бастен. Ван Бастен, Ван Бастен. Керемет икона. Достар, Ван Бастенді ұстап алдық. Бұл өте керемет. Міне қараңыздар. Ең мықты ойыншы Ван Бастен болып тұр бізде. Қарап отырсаңыздар. Ал енді берген пакты ашып көрейік. Біреуінен жақсы ойыншы түсіп қалатын болар. Промис. Бұдан да ештеңе жоқ. Мына пактан, бұдан да Ибрагимович түсті. Түкке де керек емес ойыншы. Біреуін ашып жіберейік. Бұдан да ештеңе жоқ. Филипп Луис түсті. Жақсы, міне қарап отырсаңыздар, міне Ван Бастенді ұстап алдық. Жақсы, бір рет драфт қойып ойнап жіберейік. Мүмкін біздің Ван Бастен. О, Ван Бастен. Суарес көзге оттай осылады. Сосын мына жерден Коке. Жақсы рейтинг. Мелком. Мына жерге Верона емес енді бұл жерге Парехо кетеді. Мына жерге Каземиро, Серхио Бускетс, Бускетс, Канаваро, Пике. Мына жерге Кулибалу жібергім келіп тұр, бірақ болмайды. Пикені жібереміз. Пикені жібереміз, Навасты. Ал жақсы, 190 состав болды. Рекорд деп қояйық бұны. Әзірге менің рекордым болып тұр. Ал жақсы, енді ойнап көрейік. Бұл жерде мүмкін жеңіске жететін шығармыз. Алдындағыдай сәтсіздікке ұшырамаймыз деген ойдамын. Көрейік, тездетіп ашылса жақсы болатын еді. Қайсы көрейік ал. Міне ашылды. Бір игрок түсті бізге. Ой, ол да ойыннан шығып кетіпті. Қайттан көрейік. О, міне. Бір ойыншы түсті. Рейтингі мықты сияқты бұның. Үшінші левел, жеңіске жетіп келе жатқан адам екен. Ал енді көрейік. Менің составыма қарсы қалай ойнайтынын көрейік. Менің составым әлдеқайда жақсы. Жақсы полигон беріп қоя салмай. Жоғарылау көкен берейік. Модрич бәсе білген ем. Бере салу керек екен. Атака Милан бұл, Игуаин ғой. Пикені бере сал. Вай, вай, Ван Бастен ғой. Дефендпен Суарес. Вай, бая, Варан бар. Мықты, мықты. Канаваро. Канаваро. Защитаны көрейікші. Защитаны ұстаймын екен. Орталық защитниктер жоқ шығар, шабуылды мықты ұстайды. Бай, мына Пепесі бар екен ғой, мына әлі. Ар жақта Пепесі шығады ғой. Ван Бастен саған. Ван Бастен. Ван Бастен мені есіп тастадық. Навасты жібереміз. Навас. Навас жеңіп кетті. Фоден дейтін бір. Онан защита жоқ. Прям винтке шабуыл. Жібере сал, Малкомды. Білдім ғой, Яшин екен. Біздің ол неміз сәтсіз аяқталды. 2 көмермен ғана гол соқтық. Көші Албан енді Жарат бөп бірдей. Контроль ұстап көрейік. Контрольден де бәрі жолымыз оңбайды. Жоқ, керемет. Дефендін ұстайық. Шабуылға енді мықты емес деп ойлаймын составы. Керемет. Ұтылдық бірақ. Ал жақсы. Енді біз кіріп мына пакты ашып жіберейік, сосын Жақсы, достар, жақсы ойын болды. Сіздермен бірге болған Д-блогер арнасы. Сау саламатта.